Міне, мынау Гринлиф компаниясының эко дүкендер магазині. Міне, қараңыздар, адамдар өте көп. Жалпы мен обзор жасап көрсетейін сіздерге. Өте барлығы мынау кір жуатын заттар. Міне, мынаны қараңыздар, мен мынаны өзім пайдаландым. 99% мына антибактериальный, ішіндегі кейде болады ғой, иә, микробтарды, вирустарды кетіреді кір жуған кезде. Міне, мына ыдыс жуатындар бар, сонымен бірге мына жерде гельдер бар. Міне, мынау ыдыс жуатын өте күшті, керемет. Азғантайының өзіне ары қарай су қосып істейтін болсаңыз, көп көпке жетеді. Міне, мына шаш краска, мына жерде шайлардың түрі бар бірнеше. Міне, қараңыздаршы, өте күшті, керемет, барлығы экологиялық таза. Мына сабындар енді, мынау тұзды сабын, прямо денеңе өте күшті, керемет. Енді және мынағандай ерекше тоқталып айтқым келіп отыр. Мына қараңыздар, мына шариктер, ол кухняның, ваннаның иісін кетіріп отырады. Әр шарик мынау әр күн сайын осы жарылып отырады. Сол кезде бұл, яғни, иісті, комнатаның иісін әдемі қылады. Және сонымен бірге мынандай сабындар. Мына сабын өте күшті, тез көпіреді, денедегі қышығанды басады сондай. Мына шайлар, міне, жасмин шайы, мына жерде роза шайы, мына жерде пасталар. Міне, қараңыздаршы, осындай өте керемет. Даже, міне, қараңыздар, кроссовка, барлығы бар. Сонымен, міне, очкилер, мынау косметика, уходовый косметиканың қаншама түрі бар. Міне, тапочкилер бар. Міне, осылай күшті дүкенде барлығы бар. Одан кейін мынау, міне, маска. Мынау шашқа өте күшті, керемет. Прямо ана утюгпен істеген сияқты болып, әдемі болып тұрады шашқа жасаған кезіңізде. Міне, осылай дүкен, яғни эко тауарлар дүкені. Мынау пасталар, зубной пасталар, мыналардың барлығы сабын, туалетная бумагаға дейін. Мына мынау спрей, иә, мынаны қараңыздар, дезодорант, мынау спрей де бар. Міне, міне, осылай күшті, керемет эко тауарлар дүкені.